Достар, мынау баланста 172 мың жиналды, мінекей, 172 мың безналичныйде тұр да. Енді осыны қазір без комиссия шешеміз. Тарлан Паркта қалай без комиссия шешу керек екенін көрсетемін. Көп адам айтып жатыр ғой, анау без комиссия қалай дейді ғой. Міне, бұл Тарлан Парктың программасы. Басамыз, «Вывод на карту», «Вывести на карту» дейді. Енді мына жерде менің карталарым бар, комиссия банка нөл. Енді міне, мынау банкке шешеміз. Мынау код. Қараңыздар, санай берсеңіздер болады. Қазір маған түседі ешқандай комиссиясыз. Кейбір таксопарктар каждый 3000, 4000 шешкен сайын 110 теңгелеп шешіп отырады. Ал мынандай крупный шешсеңіз, 1800, 1900 теңге шешеді, 1,1%. Мінекей, шешті.